Чемоданнан жасалған домигіміз күшті болып тұр жарықпенен. Сәлем, сәлем, достар! Медина мен Милананың каналына қош келдіңіздер! Достар, бүгін бізде обложкадан көргендей потолок видео болайын деп жатыр, иә. Біздер бүгін өте үлкен чемодандардан үй жасаймыз, иә, домик жасаймыз, иә. Ешкім жасамаған контент, достар, біз жасайын деп жатырмыз. Қазір қалай шығады екен, сіздерге де қызық болса, осы видеоны міндетті түрде соңына дейін көріңіздер. Медина мен Милананың жасаған домигіне бағаларыңызды беріп кетіңіздер, иә, қолдап, лайк басып отырыңыздар. Бұл бізде Мединаның идеясы. Қазір екі чемоданнан әдемі қылып суреттегідей домик жасаймыз, иә. Давайте, кеттік, чемодандарды ашамыз. Қазір екеуінен күштілеп домик жасаймыз, иә, Милана, иә? Иә, давайте осылай ашамыз. Ішінің барлығы бос, ішінің бәрін дайындап алдық. Енді, Медина, сен аш. Қазір күштілеп бір домик. Ку-ку, Милана, сен сөйтіп кіріп аласың ба ішіне? Екеуің екі чемоданға кіріп алып отырсаңдаршы. Меди, Мединаға и бұл уақыт кетіп жатыр, тез тез жасап тастайық домикті. Тұрыңдар, қазір күштілеп жасап алайық, сосын көрсетемін, иә. Достар, біздің жасаған домигіміз, мінекей, осындай болды екі чемоданнан. Мына екі замогын алдын мен есік қылам деген мына жағына қарай, но түсіргенге ыңғайсыз болады, сосын осындай ашық домик қылдық, иә. Қалай, сіздерге ұнады ма, жоқ па, комментке жазып кетіңіздер. Медикоштың идеясы. Қазір Медина мен Миланаға кішігірім бір сыйлығым бар. Пока что мынаның ішін безендіреміз дейді. Кән, давайте. Миланада осындай зайчик, Мединада Вакуку. Вакуку. Давайте, мына жаққа сырмасына қадап шығыңдар. Милана, сен де анаған қада, ана өзің жағыңа. Екеуінің жастығын қараңыз. Мынау Милананың жататын жастығы, ал Мединанікі мынандай авокадо. Не дейтін еді, ондай мойынға тағып алатын ше. Кән, төбеге, аха, төбеге істеп қойсаң да болады. Әне. Самолетқа алған ба негізі? Кән, сен жастығын көрсетші, Медина. Мединанікі осындай. Авокадо. Авокадо. Цветочкиларын қараңыздар. Жата тұрыңдар, иә. Қазір күшті нәрселер әкеліп беремін сендерге, сюрприз. Анаңдар, жат, сен сөйтіп ұйықтайсың. Аяқтарыңды созыңдар. Вау, Милана, ұнады ма? Күшті ма? Медина, саған ше? Мединаның жатысын қараңыз. Екеуінің жатысын қараңыздар. Ұйықтайын, болды, пока. Ұйықтаңдар енді. Қазір мен сендерге бірдеңе әкеліп беремін. Ар, қазір Медина мен Миланаға кішігірім сыйлығым бар. Осы сыйлықтарды қазір распаковка жасайтын боламыз. Қазір Медина мен Милананың реакциясын көреміз, ішінде қандай заттар бар екен. Қазір Медина мен Миланаға сыйлық береміз. Медина, Милана, көздерін жұмып отырыңдар. да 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 көздерін жұм. Ей, мына Милана көздеріңді жұмыңдар, көздеріңді жұмыңдар, ашпаңдар, ашпаңдар, ашпаңдар. Давайте, ашыңдар. Вау! Сендерге сыйлық. Давай, ішінде не бар екен, ашып көреміз ба? Иә. Мединаға бірінші зат. Бұл бізде Мединаға сабақ үйрену үшін сандар мен әріптер, осындай. Карточкасын алам деген едім, жоқ екен. Мынандай ұстап үйренгенге ыңғайлы. Ұнады ма? Иә. Бізде Медина енді сентябрьде мектепке барады уже, бірінші классқа, соған дайындық, соған алдым. Милана, қараңыздар. Милана, сен үйің бұрышы кішкене қирап жатыр. Мынаны бұяққа істеп қояйық. Мынау бізде Миланаға. Медина, ондай сенде бар ғой, алдында алып берген. Давайте, ашамыз. Кел, Милана, аш. Милана басқа нәрсе көріп отыр. Мединаның басындағысы, міне, былай тұрады. Бассейнге барған кезде киіп алатын шапочка ғой. Поварға ұқсап қалдың ғой сен, Медина. Милана басыма киім. Милана өзі терлеп отыр, сосын кигісі келмей отыр. Өлә, повар болдың, Медина. Сен повар болған кезде киіп алсаң болады екен мынаны. Давайте, енді келесі. Шешіп қоя сал қазір, а то баня болып мына жерде терлейсің. Осындай. Потом и мынандай алдық Мединаға. Жазу, сандар, әріптер бар и Екі. сандарды алдым. Екі. Сан жазып үйренеді. Так, сосын бізде мынандай лампа, айна Мединаға. Мынандай несі бар ғой, тарелкасы бар. Мынаған қадайсың, мына жерге қой. Аха. Мына жерге қой енді, светін қосасың, күшті болады. Сосын Милана мен Мединаға қызық болып жатыр ғой. Көрдің бе, айнасы жанады боянған кезде, жағып алып боянсын. Милана өзіме қаратып қоямын дейді ғой. Милана, ұнады ма, күшті ма? Сосын, Медина, саған лак капибара. Кәне, көрсетші. Наушниктағы. Аха, Медина бізде капибара жақсы көреді. Міне, капибарасы бар лак. Милана, саған да алдым лак. Көзін жұм, Милана, көзін жұм. Милана, көзін жұм, аш. Оған Стич лак. Мединанікі серый жылтырақ, ал Милананікі розовый жылтырақ. И сосын мынандай алдым. Бити, бити. Біреу ақ екен ше. Осындай контент түсіреміз деген негізі, соған бола алдым. Біреу ақ таптым, сол үшін біз ол контентті әлі түсірмедік. Ваннаға толтырамыз, иә. Я қойып қоямын. Не қойпай. И сосын Миланаға Лабубу кошелек и брелок кішкентай ғана. Ана қоясың. Капибарасы жоқ екен. И сосын мынандай үйге, сосын, достар, үйге осындай ароматизатор алдым. Қараңыздар, Ангелдікі. Үйге мынау, біз үйге қазір ашып көреміз, иә. Ал мына вишневый папаға, папаның жұмысына алдым. Ангел күшті. И себетте соңғы мынау бізде алдыңғы өздерінің алған тырнақтарың. Қазір осы тырнақтарыңды жабыстырып ойнап отырсаңдар болады домиктерінде. Мынаның иісін ашып көрші, Медина. Бопты. Қайсысы күшті екен? Милана, сен мынаны аш, давай, иісін көреміз. Қайсының иісі күшті болады, соны үйге алып қаламыз. Пау. Иә, енді қазір иісін көреміз, иә. Эссенстікі екен ғой. Мына вишневый қызыл. Екеуінің иісін көреміз қазір. Қайсысы ұнайды, соны үйге алып қаламыз. Міне, Милана бәрін ашып көрді. Міне, міне деп. Таяқшалар ғой, ішіне салып қоятын. Давайте қазір иісін көрейік. Милана, иіскеп көр. О, иісін ананың. Қайсысы күшті енді? Мына екеуің ауысып көріңдер енді. Мына. Ана бергісі. Көресің ғой мен. Мынаның иісін көрсей енді сен, Милана. Мынаның иісі А, күшті. көрмеймін дейді. Маған да сол ұнады. Мынау Ангелдікі. Үйге соны алып қалайық, иә. Мынаны папаның жұмысына беріп жібереміз. Мына ақ қой. А, мақұл. Колечком. Колечкаң ба? Екеуі мәз ғой. Мен Милананың үй домигіне осындай мындай лампа қояйын деп жатырмық. Давай, мына жақта тоқ бар, мынаның артында. Сол тоққа жағып қоямыз, қазір қосып қоямыз. Иә? Қазір міне, как раз мына жерде. Үйлерінде тоқтарың жақын жерде екен ғой, Медина, жақсы екен ғой. Иә. Иә. Күшті болып жанып тұрады қараңғыда. Мынаның ішін полный жауып қойса, күшті болып тұрады, иә? Төбесіне андай домалақ тұр ғой. Мама. Мінекей. Мінекей. Мынаны қараңыздар. Күшті болып тұр ғой. Кәне, Медина, Милана, қараңдаршы. Әне. Күшті болып тұр. Домиктерің күшті болып шықты, светтерің де. Ей, көрші. Ай. Ішіндегі лампалар. Медина, Милана, ұнады ма домиктарың? Иә. Чемоданнан жасалған домигіміз. Бағасын беріп кетіңіздер, қыздар мәз. Қазір не істейміз енді? Тырнақ. Лак жағамыз ба? Иә. Тырнақ жабыстырасың ма или? Лак давай. Күшті болып тұр жарықпенен. Медина осындай капибара лагын жағам дейді кән. Сен тырнағын жақ. Милананікі Стич. Давай, жағыңдар. Уже ашып отырмын. Ашыңдар. Қыздардың домиктері күшті болды, маған ұнады екеуіне ойнағанға. Достар, сіздер комментке жазып кетіңіздер, алда қандай домик жасайық, кімнің идеясы күшті, соны закрепке қойып, сол адамның несінің идеясымен видео түсіретін боламыз. Сіздер жазып кетіңіздер. О, қараңыздар, Мединаның қолындағы тырнағының лагы жылтырақ болды, әдемі болды, күшті болды, иә. Милана өзінің лагын жағып жатыр екен. Ой, ұнап жатыр ма екеуіңе? Иә. Күшті ма? Достар, бүгінгі контент сіздерге ұнады ма, жоқ па? Комментке пікірлеріңізді жазып кетіңіздер. Және де Медина мен Милананы қолдап, аямай лайктарыңызды басыңыздар. Да. Келесі видеода кездескенше, сау болыңыздар.